Армысыздар, ардақты көрермендер, сіздермен бірге өзін-өзі тану бағдарламасы. Отбасы адам үшін ең жақын, қасиетті де қастерлі әлеуметтік орта. Сондай-ақ, дәл осы киелі шаңырақта адамның өмірге деген, дүниені тануға деген барлық көзқарасы да қалыптасады. Ендеше біздің бүгінгі бағдарламамызда дәл осы қасиетті ұғым жанұя тақырыбына арналмақ. Отбасының басты қызметі бала тәрбиесі. Жанұя бұл жалпы тәрбиенің ең басты бөлігі. Ата-ана және отбасы мүшелері жас нәресте дүниеге келген күннен бастап, оның өміріне қамқорлық жасап, болашағын жоспарлайды. Және саналы азамат болып өсу үшін қажет жағдайлар жасайды. Бұған баланың қажеттілігін толық қанағаттандыру, оны дене және ой еңбегіне баулу, салауатты өмір сүруге, адал болуға, бойында жастайынан мәдени құндылықтар мен адамгершілік қасиеттерді қалыптастыру жатады. Ал енді балалар, бүгінгі сабақта біз шаңырақ жарастығы тақырыбында әңгіме қозғайды екенбіз. Шаңырақ жарастығы. Суретке назар аударайықшы балалар. Кімдерді көріп тұрмыз? Я Темірлан. Әке, ана, ата, әже және қарындас пен іні. Алайдан айта қойшы, мына шаңырақта жарастық бар ма? Бар. Өйткені мында бір-біріне сыйластық тұр, бірлік тұр, көмек, сыйлық беріп тұр. Ал енді қазір балалар, шаңырақ деген не? Бұл ұғымның мәнісі не екенін түсіну үшін ертегідегі үзіндіге назар аударайық. Жанұядағы ата-ананың балаға деген мейірімі бүлдіршіннің өмірдегі мінез құлқын айқындайды. Отағасы мен отанасы туған ұясы отбасында баласын қаншалықты жан жылуына бөле алса, сәби соншалық келешек биіктеріне шабыттанады. Бұл ретте осы күндері өзін-өзі тәні пәні де бүлдіршіндердің ізгі сезімдерін оятуға арнайы сабақтар арқылы өз септігін тигізуде. Ал балалар, сендерді таңертең кім оятады, қалай оятады? Айта ғойшы. Неге бергенді туайты сені? Сарбалапаным. Дұрыс, сарбалапаным тұра ғой дейма? Өте жақсы. Мені бүгін етады қатты шашыма тұрады. Жақсы. Үйге келгенде мен баламнан көп мейірімділікке үйретіліп жатқанын байқайым. Себебі дейтінім ол үйдегі қарым-қатынас ана басқа балаларымнан көрі кішкене әдептілік жағын көрсетеді, жанашырлығын көрсетеді.
Одан кейін, енді үйге келген кезде, мысалы, меған мама бір жерің ауырып отырған жоқ па, көмектесейін ба, алдына асты ұсынған кезде де, рахмет, мама, деп кәдімгі үлкен өзгешелік бір әдептілік жағы байқалады менің баламнан. Жалпы отбасының берекелі өмір сүріп, дамуының ерекше жағдайлары да бар. Олар әлеуметтік, таптық, ұлттық сипаты, өмір сүру ортасы, материалдық жағдайы, отбасы мүшелерінің білім дәрежесі. Бұлар әрбір жаңа отбасының негізі болып табылады. Әрі мұның барлығы отбасы мүшелерінің адамгершілігін, жауапкершілігін сезінуіне де байланысты ашықталады. Мен ата-ана ретінде балаларымның осы өзі тану пәні бойынша алған білімдеріне өте ризамын. Себебі енді біздер ата-аналар балаларымыздың рухани жағынан бай болып, жаңағы адамгершілік қасиеттері жоғары әдепті бала болып өскендіктерін қалаймыз ғой. Осы жолда өзін-өзі тану пәнінің маңызы ерекше зор деп есептеймін. Ата-аналар жылы қабылдап отыр бұл пәнді. Бұл пән негізінен енді мынау баланың өзін-өзі тануы арқылы өзін сыйлай білуі, өзінің жаңағы айнала қоршаған ата-ана болсын, өзінің сыныптастары болсын, басқа ортада да өздерін жаңағы өздері сол ортада сыйлап, сол ортаны үлкендіге ізет, кішіге құрмет көрсету арқылы өздерін сыйлата біліп отыр. Олар өте жаңағы өте ашық, қандай ортаға барса да олар өздерін еркін сезінеді. Сол арқылы өздерін өздері жаңағы жақсы танытады. Сіздер білесіздер, жеке тұлға дегеніміз кім? Қане, қайсымыз айтамыз? Тұлға дегеніміз белгілі бір іспен айналысатын, өзіне лайықты, азды көпті тәжірибесі, білім дағдысы, дүниетанымы, өзінің мақсаты болатын жеке адамды айтамыз. Жеке тұлға дегеніміз бұл әр адамның мінез құлқындағы, іс-әрекетіндегі, көзқарасындағы ерекшелігімен дараланатынын айтамыз. Ер мен әйел отбасының екі іргетасы. Бұл іргетас шаңырақ көтеру арқылы құрылады. Осылайша ұрпақ жалғастығы жүзеге асады. Сонымен қатар қоғамның қартайған, еңбекке жарамсыз мүшелеріне қамқорлық та отбасындағы тәрбиеден бастау алады. Сондықтан жайыңыя тұрмыстық қатынасты қалыптастырудың ең алғашқы ұясының бірі екені ақиқат. Балалар, бүгін біздің тренингтің символы күн болып табылады. Күн арқашында күлімдеп бізге жылу береді. Ал дәл қазір ол күннің бетін бұлттар басып тұр. Бұлттармен бүркеніп ұйықтап жатыр екен. Оны біз ашу үшін мына бұлттарды шеңбер бойынша күнді жіберіп, әр бұлтты алып, бұлттың ішіндегі жазылған сұраққа жауап берсек, күн бізде ояна кетеді. Орындаймыз ба тапсырма? Иә, орындайтын болса, онда міне сая ала ғой, өзіңе қарап тұрған бір бұлтты аламыз. Күнді келесі балаға береміз де сұрақты оқимыз. Дауыстап оқиғыз. Ата-аналарымыздың сізге арнап жиі айтатын жылы сөзі қандай? Құлыным, ботам деп жиі айтады өзінің баласына. Өзіңізге ұнайды ма сол сөзі? Иә. Сол сөздерді естігенде сіз қандай сезімде боласыз? Мен өзім көңіл күйім көтеріліп кетеді. Тамаша, рахмет. Сіздің отбасыңыз басқаларға қарағанда несімен ерекшеленеді? Менің отбасымда өйткені ата-анам менің ең бақытты қуанышым, өйткені сіңілім, сосын мен отбасымды өте қатты жақсы көремін, сосын отбасымды тату-тату өмір сүремін. Ата-ана отбасының діңгегі, бастапқы дәнекері. Дәстүрлі қазақ отбасында ата-ананың қадірі ерекше әспеттелген. Әсіресе, тіршіліктің қайнар көзі, махаббаттың шуақ күні, мейірімнің кәусар бұлағы, ана есіміне қатты сөз дүниеде қасиетті ештеңке жоқ. Өзін-өзі тану сабақтарында осы ұғымның мағынасын кеңірек ашу үшін интерактивті психологиялық әдіс-тәсілдер де қолданылады. Ана, жерде апаң көріп отырсың ба? Иә, не болып тұрған? Отырғанына бірнеше сағат болды. Қайыр шығады ұқсамайды. Айналасына қара бергеніне қарағанда біреуді күті отыр ғой деймін. Күтсе келер, сені жұмысың қанша? Келе қоймас. Базардың тарқайтында уақытсыз болды ғой. Мен қазір.
Апа, біреуді күтіп отырсыз ба? Байланды күтіп отырмын. Қашан келемін дегенде? Сіз отырғанызда 3 сағаттан асты. Базарында жабылатын уақыты келді. Білмеймін ғой қарағым. Әлі келген жоқ. Қолыңызда міне? Балам беріп кеткен. Біреулер сұраса бересің деген. Не жазылғанын да білмеймін. Көзімде жөнді көрмейді. Ата-анаңды ешқашан тастамау керек. Себебі саған осы жарық дүниені алып келді. Ешқашан да оны тастамау керек. Әрқашан да бірге болу керек. Кейін ол сен жас жағында, бала жағында асыраса, кейін сен оны асырау керек. Кейін сен оны асырау керек. Өте жақсы, Диана. Керемет, рахмет. Әлібек, сіздің ойыңыз қандай? Сіздің ойыңызды тыңдағым келеді, Әлібек. Менің ойымша, әр бала өзінің ата-анасына қолғанат болу керек. Себебі ата-анасы оны жарық дүниеге әкелді. Үлкейгенде ата-анасы оған ойлайды. Кейін ол менің ізбасарым болады, маған көмектеседі дейді. Сондықтан да ата-анасына құрметтеп сыйлау керек. Рахмет. Ақылсыз қандай сезімде болдыңыз? Егер де мысалы сен үлкейген кезде ақылды болып, мысалы ғалым болсаң, ол ата-анаң бәрібір де саған бірінші ақылшың болады. Бірінші өзің досың, мұғалімің болады. Ал қалай ойлайсыздар, сіздер сияқты балалар осы еркін ағайға айналмау үшін не істеу керек қазіргі кезден бастап? Не істеу керек? Дәл осы сәттен бастап, ақыл, не істеуіміз керек? Ата-анасына қамқор болу керек. Жақсы, Диана. Ата-анаңды ешқашан ренжітпеу керек. Жақсы. Ешқашан өкпелетпеу керек. Өкпелетпеу керек. Ата-анасының қолғанаты болу керек. Жақсы. Ата-анасы бақытты болу керек. Әке Асқар тау, ана етегіндегі бұлақ. Бала жағасындағы құрақ дейді халықтан алығы. Ендеше сәби бойына барлық ізгі қасиеттерді, адамгершілікті сіңіре білген, отбасыларымыздың керегесі кең, шаңырақтары биік болғай. Келесі бағдарламада жүздескенше, сау болыңыздар.